Сәлем, достар! Бүгінгі тақырыбымыз: болашақтың технологиялары. Do you feel the vibes? Бактерияларды өлтіретін сыр. Sherwin Williams компаниясы бактерияларды жоятын сыр шығарды. Сырлап болғаннан соң, 2 сағаттан соң ондағы бактериялар түгелімен жоқ болып кетеді деп мәлімдейді ойлап табушылар. Бұл өнертабыс авторлары бұл нәрсенің аурухана сияқты жұқпалы бактериялардың ошақтарына көптеп қолданылуы мүмкін деп отыр. Өйткені ауруханадағы қабырғаларда тұрып қалатын вирус бактериялардан 25 адамның ішінде біреуі жұқтырады деген статистика бар. Негізінен алғанда, бұл сырдың қолданылу ережесі кәдімгі сырлардікімен бірдей. Болашақта өте көп қолданымға ие болуы мүмкін, тіпті қазір қолданып жүрген қарапайым сырлардың орнын алмастыруы мүмкін. Smart Shoe ақылды кроссовкалары. Бұл кроссовкалардың ең тиімді жақтарының бірі – аяққа жылу бере алатынында. Қыстың күні немесе суық күндері бұл кроссовкалар аяқты жылы ұстай алады. Әр басқан қадам арқылы қанша энергия құртқаныңызды анықтап, қанша қадам жасағаныңызды ұялы телефондағы қосымша арқылы көрсетеді. Бұл кроссовкалардың бауы жоқ. Bluetooth арқылы арнайы механикалық жапқыштар аяқтарды өздері қысып алады. Тағы бір пайдалы жағы – кроссовкалардың алдыңғы жағында арнайы жарық диодтармен құралған фонарь бар. Қараңғыда сол фонарды жағу арқылы алдыңызды жарықтандыра аласыз. Қазіргі күні қымбат болғанымен, сұранысқа аз ие, бірақ болашақта адамдар арасында өте көп қолданылатын нәрсе болуы мүмкін. Cosmo Connected. Бұл кішкентай құрылғының көптеген функциялары бар. Мотоциклистің немесе басқа да бас киімдерге жабыстырылады. Бұл құрылғы GPS арқылы қолданушының жүріп өткен аймағын белгілеп алу, керек жерге жол жасау сияқты қызметтер атқарады. Тағы да айта кететіні, ол да мотоцикл тежелгенде қызыл жарық жандырады. Егер мотоциклист келеңсіз жағдайларға түсіп қалса, Cosmo Connected ең жақын жердегі төтенше жағдайлар қызметіне белгі беріп, қай аймақта тұрғанын көрсетеді. Ол үшін қолданушы Cosmo Connectedті өзінің ұялы телефонына байланыстырып алуы керек. Болашақта түрлі қауіпсіздіктер мақсатында көп сұранысқа ие болатыны көрініп тұрғандай. Ал сіздің ойыңыз қалай? Эма Brush тіс тазалағыштары. Бұл тіс тазалағыштар басқа тіс тазалағыштарға мүлдем ұқсамайды. Негізгі себеп – тазалағыштар сіздің орныңызға тісіңізді жуып береді. Силиконнан жасалған жағын аузыңызға қойып қою арқылы сіз таңертең тіс тазалауға кеткен уақытыңызды үнемдей аласыз. Өйткені бұл тазалағышпен тазалау небәрі 10 секунд алады. Өте аз уақыттың ішінде Эма Brush әр тісті бөлек-бөлек тазалап, жиналған қалдықтарды негізгі капсулаға жинайды. Негізгі капсула сыртындағы батырманы бассаңыз, Эма Brush өз жұмысын бастайды. Былай қарағанда, жұмысы көп, уақыты жоқ адамдарға өте тиімді. Сол себептен де болашақта көп қолданымға ие болуы мүмкін.